Қарағандылық дәрігерлер жақ сүйегіне ісік пайда болған бойжеткенге бірге операция жасап, оны аман алып қалды. Отаның күрделілігі соншалық, іскен жақтың төменгі бөлігінің тең жартысын алып тастауға тура келген. Ал оны қалыпқа келтіру үшін аяқ сүйегі мен тамырлары пайдаланылған. 25 жастағы Камила Қожантаева 5 күн бұрын жасалған операциядан кейін басын көтеріп аяғынан тұрды. Жағдайы жақсы, бойжеткен ауыр дертті 7 ай бұрын стоматологқа барғанда бірақ білген. Алғашында иегі қатты ауырып, кейін үлкен іске айналған. Обратилась к стоматологу. Алғашында тісім ауырып жүр деп ойлағам. Сосын стоматологқа барып рентген жасаған кезде ісік бар анықталды. Мұнан соң мамандарға қаралып операцияға дайындалдым. Қазір өзімді жақсы сезінемін. Су іше бастадым. Енді біртіндеп қалыпқа келіп жатырмын. Негізі осыған дейін ісіктер алынған соң жақ сүйекке титан құрылғы немесе қабырға сүйегі салынатын. Тамырсыз болғандықтан жазылу ұзақ немесе бірнеше рет ота жасауға тура келетін, дейді хирургтар. Енді ресейлік мамандардың тәжірибесін қолдана отырып, бір жолда операцияға жақ сүйек, тіс, микрохирург секілді бірнеше маман қатысып, тамырға дейін жалғап шығады. Бұрын науқас ота жасаған кезде 3 рет 4 рет жасалатын еді. Сосын сүйек талып тастағаннан кейін, мына есепті жағы өзіңіздер білесіздер. Көрімсіз болады. Сондықтан да мынау аяқтан сүйек алып, оның тамырын сақтап, артериогенозын сақтап, микрососудистан ұстымы жасап, алынған сүйектен кәдімгі жақ сүйегін, төменгі жақ сүйегін қалыптастырып, соны құрап, қайтадан орнына салды. Мұның бір жақсылығы, бірақ операциямен бүкіл операция бітті.